Егемендік мерекесін атап өту аясында қаладағы Өскемен 1 теміржол вокзалы жолаушыларға үлкен жеңілдік жасады. Мәселен, Өскеменнен рейдермен Алтайға баратын жолаушыларға жол ақысы тегін болды. Жол мақсаты жету демекші, мереке күндері Алтай мен риттерге жол тартқан жүргіншілердің көңілі бір марқайып қалды. Халыққа осылайша мерекелік қуаныш сыйлауды жөн көрдік, деді дирекцияның өкілі Данияр Маменов. Два пригородных поезда. Ең алдымен елі тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтағым келеді. Шара жайлы айтсам, Өскемен 1 рейдер, Өскемен 1 Алтай бағытындағы қаламаңдағы поездар тегін жүрді. Башлық пен әкімшілік бірлесе отырып жүргіншілерге 16-17 желтоқсан тегін билет ұсынуды жөн көрдік. Осылайша бізбен қатынайтын барша халықты құттықтаймыз. Жалпы айтқанда, әрқашан жолаушылардың ыңғайлы жетуіне жағдай жасауға тырысамыз. Қала арасы жақын болса да, қатынасқа поезды пайдаланатын жолаушылар әлі де көп. Бұл күні риттерге бет алғандардың бірі Қатия шапамыз. Поезды жылылығы мен кеңдігі үшін таңдаймын, дейді ол. Баладарыма кетіп бара жатырмын, бір ұлым үй алып еді, соның қоныс тойына кетіп барам. Дәл мына поезға біз автобустан тарышы деп поезбен жүрем өз ылғай. Арзан ғой деп келсем, бүгін тіпті тегін екен. Содан бәрінге тегін бесплатный деп соны қуанып жатырмыз. Тәуелсіздік алғанымыздың арқасы деп ойлаймын осының бәрі. Алғаш рет отарбаға отырып, бірден тегін билетке ие болғандар да кездесті. Бүгін бірінші рет поезбен жолға шықтым, бір қызығы бірден тегін билет бұйырды. Мерекеге орай жол ақысы алынбайды деп жатыр. Күтпеген сый болды. Өте қуаныштымын, алғыс білдіреміз. Айта кетейік, негізінде аталмыш бағыттағы билет құны 395 теңгені құрайды. Шараны ұйымдастырушылар аз да болса жерлесерге жақсылық жасағылары келгенін айтады. Назирада Асхат Ордыбаев, Алтай ақпарат.